Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін бізде менің крипторынокта ашқан сделкаларым разбір болады. Ол сделкаларды мен әрине журналға жазып жүрмін. Және де ошибка қандай бізде ситуациялар болды, логика входа и так далее. Енді сіздер менің инста парақшама жазылған болсаңыздар, бұл сделкаларды сіздер стористарда да көрген болатынсыздар. Сондықтан крипторынокта ашылған сделкаларымызға разбор жасайық. Жалпы сделкалар саны менде 15 сделка болыпты 21 августтен бастап та. И 73% винрейтпен жабылып тұр. То есть рисктарды RR-ді барлығын жазып өттім, тейк болған, стоп болғанда и так далее. Сондықтан бірінші сделкадан бастайық. Бірінші трейд бізде арбитр монетасы бойынша болды 21 август күні. Тейк профитпен жабылғанда 1% рискпен кірдім. И тейк ақса жабылды. Бір күнде ол бізде былай көрді. Бір күндік таймфреймді қарасақ, бізде барлығы төмен қарай құлап келе жатыр. И біздің задача не істеу? Шешетін ликвидності жоқ та, мысалы қарасақ. Пустату баға құлап келе жатыр. И содан кейін кіші таймфрейм өтейік. Бір сағатта не болады? Бізде баға мына жақта төмен максимумнан құлағаннан кейін, мына жерде бізде не байқалып келеді? Бағаның ликвидності шешіп жоғарыға қарай өсіп келе жатқаны байқалады. Содан кейін біз мына жерде дисбаланс зонасын көріп тұрмыз. Және де осы жерден өзіме позиция қарастыруға тырысамын. Себебі мына жақтағы обратная сторонадағы дисбалансқа ешқандай бізде бағаның бірден тиісіп өтті. Значит, бұл бағаның дальше өсуіне фактор бола алды. Так, менде кіші таймфрейм өтейік. Кіші таймфреймда мен не байқадым? Бағаның мына имбаланстың ішіне кіргеннен кейін ликвидності шешіп, жоғарыға қарай то же самое ликвидності шешіп өсіп жатқанын көрдім. Және де баға осы бір сағаттық таймфреймде мына ликвидності шешіп структураны бұзғаннан кейін, то есть даже мына жердің структурасында, или даже хотя бы 30 минутта ғой деймін, или даже 15 минутта, да. 15 минутта структураны бұзғанын көрдім, және де осы жерден бірден позицияға кіремін деп шештім да, и результатын өздеріңіз көріп отырсыздар. Баға барды, бірінші стәл мынау болған, осыған келді тиді, и содан кейін баға бізде тейк профитпен ақылған 25% мына стәлға дейін жетті. Осылай мен 4-1 трейдті жалпы орындадым десем болады спокойно. Так, енді келесі трейдқа. Келесі трейд бізде BTC бойынша болды. Ол 26 август күні 2R болыпты да, Азия сессиясында. И бұнда вход қалай орын алды? Так, бұл жерде жұмыс LTF-та болды бізде. Бағаның бір сағатта превьюсде хайды жақтағы үлкен ликвидності шешкеннен кейін баға 5 минутта жақтағы екі бірдей лоуға барған кезінде орын алған болатын. Давайте енді сол ситуацияға көшейік. Так, давайте 26-на дейін өткізіп жіберейік уақытты. Енді қарайық. Қандай фактор болды? Баға бізде жоғары өсті. Мына жақта бізде ликвидность болған, ликвидность полностью шешті. Және де ликвидность шешкеннен кейін тағы да бір рет өсіп, мына бір күндік фракталды шешіп алды. Содан соң мен кіші таймфреймді көрдім. То есть ол былай шыққанда AM-ды болды десек болады. То есть баға бізде мына жақтағы ликвидностьті жинап қойып шешіп алды. И ол шортқа ашылған позицияларды жабу үшін қай жақта ликвидность көп, сол жаққа бөліп беру қажет. Значит, ол мына жақтағы ликвидностьқа барады. И цель ретінде өзім осы ликвидностьті алған болатынмын. Так, енді қарайық та, бұл жерде кіші минутқа өтейік, кіші таймфреймға қарасақ, баға резко құлаған. Енді мына жерде де кірсе болатын еді, былай да сломнан кейін. Но бұл жерде қалай болады? Бұл жерде RR бізде, то есть бірге бір болып қалады. И как бы екінің бірін ол не удовлетворит. Сондықтан и плюс мына ситуация бізде таңғы 4-те болыпты. И как бы таңғы 4-те тұрып тоже позицияға кіру невозможно болды.
Так, содан кейін оны үлгермей қалғанымен не істеймін, мына жақта бағаның то же самое не істейді, ликвидность шешкенін күтіп, вот мына арада структураны өзгерткен кезде мына жерде шортқа қарай позицияға кірдім. Бұл жерде RR уже 2-де 6-да, так қарай RR болыпты жалпы. Осындай позициямен вход болды. Ну, вход менде чуть-чуть мына жерде емес, примерно мына жерде болыпты. Примерно 2R-да осы кезде позицияға кірдім. И как бы үстідегі ликвидность шешілгеннен кейін мына жақтағы ликвидностьқа бару очевидно болды да. Плюс мына жақта жоғарыға шығайын десе ешқандай ликвидность көрінбейді. Сондықтан бағаның мына минимумға баруы ол вопрос времени болды, и уверенно тейкпен баға жауап берді позиция. И потом уже дальше позиция әлде қайта жабылды. Егер мен, допустим, өзімнің тейкімді мысалы мына жаққа қойып тастасам, к примеру, может быть без убытокпен жабылушы еді. Сондықтан тейк профитті зонасын таңдай білу ол өте маңызды. И осылай 2R плюс себе заработал. Так, енді келесі трейд қарайық. Бұл бізде AVI бойынша болды. Бұл жерде 1.13R. Так, позицияны талқылайық. Так, бір күндік таймфреймде бізде баға былай тұр, фрактал шешіп алған, и оны бізде ликвидностьқа бөліп беру керек. Бір сағатта позиция былай орындалды. Ну, то же самое BTC бойынша болған. Мен оған 25 секунд. Мен оған 26 секунд кірдім, баға келді. Вот. Так, осындай ситуация болды примерно, да. Так, енді қарайық, баға не істеді? Баға бізде жоғары қарай өскен, да, плюс мына жақтан ликвидностьтарды бізде жинап алған. Сол жақтан. Содан кейін үстіндегі фракталды шешіп, свиппен жабылған. Ал свиппен жабылған, ол бізде продавецтердің күші көп екен мен үшін білдіреді, да. Сондықтан мен не істедім? Мен алдында бағаның төмен қарай құлағанын көрдім, және де мына жақта баға дисбаланс саналарымен жақсы жұмыс жасап, төмен қарай құлағанын байқадым. Содан кейін кіші таймфреймда мен бағаның вот слон структура берген күттім, и және де баға бізде мына жерде слон структура берді, структураны бұзып, и примерно мен кіріп үлгергенше баға мына жерде болды. Стопты мен мына жерге қойдым. Тейк менде на вот тұрған минимумға дейін болды. Негізі по идее алған кезде бір күндік вот лоуға дейін қоюға болушы еді, әрине, да. То есть бір күндік лоу немесе имбаланс санасына дейін. Ал мына жерде кірдім, и менің целім вот мына минимум болғандықтан осы жерде мен уверенно бардым да, былай айтқанда жабылдым десем болады. И баға тейкпен жауап берді. Стопты вот сильный максимумның артына қойдым. Осындай трейд болды менде. Так, бұл бізде 3-ші трейдта. Енді 4-ші трейдқа қарайық. Solana бойынша болыпты. 1.3R. Так, қалай болған жалпы? Так, 1 сағаттық таймфреймда бізде өте керемет ситуация болып тұр. Очевидно, да, и 15 минутта бізде мынандай ситуация көрінді. И тейкпен уверенно тоже жабылды. Так, енді қарайық. Так, бұл бізде қашан болыпты? Бұл бізде, так, августтың 27 күні болыпты. Ну, мына позиция. Так, нефканы қарайық. Всегда анализді нефкадан бастаған дұрыс. Жоғары таймфреймда. Так, баға бізде не істеген? Жоғары қарай өскен, астында мына жерде жақсы дисбаланс қалған. И плюс мына жерде бізде не көрдіміз? Equal lows көрдіміз. Екі бірдей дневный таймфрейм бірдей жабылған. Енді часовикке өтейік. Часовикта не көрініп тұрды? Часовикта бізде баға мына жақта, сол жақтан особо қатты ликвидность шешпеген, жай equal highs қалдырып тұр, бірақ сол часовиктен кейінгі ситуация бізде ликвидность шешіп, структураны бұзып, және де жоғарыдан тағы дополнительный ликвидность шешіп, бізде былай айтқанда төмен қарай
позициялар жасап келеді. Енді решение менде позицияға кіру бұл жерде қабылданбаған. Менде позицияға кіру решениесі мына жерде equal loss пайда болғаннан кейін бірақ қабылданды. Егер былай тұрса, мен, к примеру, мынаны как снятие ретінде есептеуші едім да. И менде решение позицияға кіру ол мына кезде 27 күні қабылданған болады. Equal highs көріп тұрмыз, баға жасап келеді, аккумуляция ликвидности. И содан кейін баға үстіден ликвидності шешіп алғаннан кейін уже мен мына жерде позицияға спокойно кіремін деп шештім. Себебі мына барлығы компрессия ретінде плюс мына екі бірдей low как equal lows ретінде мен үшін есептелінеді. Плюс еще бұл жерде биткоин істеген төмен қарай құлап жатыр. Соответственно, басқа альткоиндар тоже самый төмен қарай құлайды. И осы фактор менде позицияға кіру ретінде болды. Енді қарайық, баға келеді. Вот. И спокойно, без нервов, и профитпен позицияны жауап береді. Жалпы осындай трейд болды. Так, сұрақтарыңыз болса, әрине комментарияға жазып отырыңыздар, no problem, жауап береміз. Ал енді келесі трейдқа қарайық. Келесі трейд 29 күні болды. Так, август 29-ы 2R алтында. Бір күндік таймфреймде былай көрінген, потом 1 сағатта былай көрінді, и 15 минутта бізде былай көрінді. Так, енді бұл жерде фактор қандай болды? Так, давайте төмен қарай түсіріп жіберейік. Бағаны жылжытып. Так, вот келдік та. Так, енді қарайық, нефкадан қарайық. Нефкадан не көрініп тұр? Нефка бізде мына жақта дисбалансқа ешқандай реакциясы жоқ, төмен қарай құлаған. Және де құлаған кезінде енді ешкімде дисбалансқа реакциясы жоқ болса, көбінесе ол жерде сатып алушылар тоже жоқ та. И соответственно не істейді баға? Баға бізде астыдағы цельдерға значит барады деген сөз. Енді менде цель ретінде мына так ликвидность шешіліп алынғанда, мына low болды, то есть и осы lowға мен целился. Не үшін да? Себебі баға бізде төмен қарай құлап жатыр. Құлап жатқан кезде жоғарыдан дополнительный ликвидностьті шешіп жатыр да, және де мен кірер кезде маған жақтан тоже ликвидностьті шешіп алған. И как бы мына жер как очевидно ликвидность ретінде маған көрінді. Және де осы жерден мен шортқа кірдім. Ну, мынау секілді ғой, короче, оға келеді, жоғарыдан ликвидность шешеді, компрессия жасайды и дальше спокойно по закону Ома дейді ғой, жайта. Так, и баға спокойно тейк-профитпен без нервов позициямды жауап береді. 45.97-те кірдім, 40-20, 40-34-те жаптым да, давайте вот. 46-та кіріппін, 41-60-та жабылыппын да. Возможно, мен позициямның частін ертерек жауып жіберуім мүмкін. Оны точно уже қазір не помню. Так, келесі позицияны қарайық. Ави бойынша болды. Бұл жерде стоп-лосспен жабылған. Ну, неге стоп-лосс? Енді былай қарай салайық. Минуспен жабылу себебі мен ошибка бұл жерде стопты, то есть мықты максимумның артына қоймау, және де мына жерде ешқандай мысалы позицияға кіруге подтверждение ретінде вход болмады. Еще қарасақ RR минимальный да, бірде 47-те қойыппын. Минимальный RR мен жоқ, былай стоп-лосс алдында мына жерге қойдым. Ешқандай фактор болған жоқ позицияға кіруге. Цель ретінде мына equal low салынды, бірақ баға жоғарыдан максимальный ликвидность шешкен соң барып, бірақ тейк-профитпен жабылған болатын. Вот жалпы осылай. Келесі трейд ол менде арбитрум бойынша болды. Бұл жердегі ошибка, вот қарасақ ошибка бізде по идее жоқ деп айтсам болады. Ну, то есть стопты тоже қайда қою, мына максимумның артына қою керек еді, вот мына жерде тұрған. Мен алдында мына максимумның артына қойып тастадым, баға келді, шешті и стейкқа барды. Ну, сәл обидно болған трейд әрине, но осындай ошибкалар арқасында адам дамиды да, өзінің то есть жақсы жақтарын, ошибкаларын түсінеді и оны болашақта қайталамауға тырысады. Вот идеальный трейд ретінде, то есть стоп-лосс ретінде мен мына трейдті алушы едім. Хотя бұл жерден де RR 1.6, 4-ке дейін түсіп қалуы мүмкін, но тейк, главный бізге тейк керек. Вот жалпы осылай да. Келесі трейд ол менде линк бойынша болды, 29 август. Так, талқылайық. Так, 29 августтың салана бойынша бірге болған екен. Так, енді қарайық. Так, бұл жерде мына трейд болды, кажется. Мына жерде баға ликвидностьті
жерде шешіп алды. Потом мына жерде шешті, потом мынау барды да. Мынаны шешті, и дальше мен мына жерде шортқа кірдім, стоп мына жерге қойдым. Тейк, конечно, компрессияға. Ну, аналогичный ситуация әрине да. То есть баға бізде не істеген, дневкадан көз жүгіртіп қайтайық. Бізде баға дневкада төмен қарай құлаған, мына жақта фрактал успешно шешілген, содан кейін часовой таймфреймда. Енді бұл жерде можно сказать қатты бір ештеңе байқалмайды, но баға мына жақтағы ликвидностьті шешкеннен кейін уже понятно было бастады. Плюс еще біз мына жердегі дисбалансқа ешқандай реакция бермеппіз. То есть, ну там колебаться еттік вокруг да около, но маған ұнағаны бұл жерде, то есть, на что я взялся, это мына жердегі компрессияда. Баға келді, ликвидностьті шешті, мен осы жерде бірден позицияға кірем деп шештім, так как RR вроде нормально болды да. Қанша RR болыпты? 2 RR болды да. Осы жерде кірдім, 11.44-те кіріппін, 10.97-те позициямды жаптым. Так, ну, примерно даже вот ровно ұстапты ше позиция осылай. 2 RR, четкий трейд, мен кірген соң бірден баға қалды. Короче, мен алдында рынокты құлатып жүрдім десем болады деп әзілдеп қояйын сәл. Так, түсінікті деп ойлаймын да, ешқандай сұрақтар жоқ. Сұрақтар болса әрине комментарийға жазыңыздар. Так, келесі трейд алпайық. Вроде понятно, ешқандай не жоқ, сұрақ жоқ деп ойлаймын. Так, келесі трейд бізде Solana бойынша болды. Так, бұл бізде шортқа ашылған позиция. Так, 15 минутта. 2 сентябрь күні. Қарастырайық. Так, 2 сентябрь күні ашылған трейдта. Так, баға бұлай төмен қарай құлаған, резко төмен қарай құлаған соң. Так, хоп, мен қай жерде кіремін деп шештім. Так, шорт ашылған позиция, екінші мен үштің ортасы да примерно. Примерно мына жерде кіремін деп шештім позицияға. Вот, шортқа бұлай. Ну, то же самая ошибка. Баға бізде ликвидность шешіп алған, и дальше мына жердегі дисбаланстан скорее всего позицияға кірем деп шештім бұлай, и баға мені шешіп, короче, тейкқа қарай кетіп қалды да, кажется. Вот. Да, примерно солай болып 189-ға қойыппын тейкті, астыға таман түсіріп, примерно бұлай. Как бұл жерде, кажется, бір, да, мына жерге қойған екенмін да, и баға барды, стоп-лосспен жауып тастады. Ну, енді бұл жерде мен жақта ошибка жоқ, бұл жақта скорее всего статический. Ну, стоп десем болады даже по идее. Или бұл жерде скорее всего биткоин өсіп кетті. Я что-то. Ну, негізі техника жағынан барлығы четко орындалған трейд десем болады. Так, ладно, осындай стоп-лосс болды. Келесі менде Solana бойынша тоже стоп-лосс да, лонг позициясын алған баға стоппен. То же самое нәрсе бұл жерде енді мен свинг қарастырғым келген дневкада. Бірақ стоп-лоссты не за тот лоу оставил, сондықтан тоже стоп-лосс алып қалдым. Эйфория болды эмоция бойынша. То есть, уверен болдым да, что баға лонгқа баратынына, но уверенный болмау керек ешқашан трейдта. Сондықтан чисто рискпен жақсы жұмыс жасап позицияға келген дұрыс. Так, келесі трейд бұл бізде эфириум бойынша болды, 3 сентябрь күні. Так, 2,5 R. Вот. Қандай? Не үшін кірдім, давайте разберем. Так, четкий трейд болды десем болады бұны. Бұның логикасы қандай да? Бұның логикасы баға сүзден бізде ликвидность шешкен, дисбалансты жапқан, және 1 сағатта біз то есть не көрсетіп тұрмыз вообще баға бойынша. 1 сағатта біз мына жерден ликвидность шешкенбіз, және де мына жақтағы ликвидность шешкен соң мен так 2534-те позицияға кіремін деп шештім, или 31-де, не помню. Примерно осы аралықта осындай позиция аштым. Тейк әрине менде қайда, Equal да баға барды, четко, уверенно тейкпен позициямды жауап бердім. Ну, здесь вопросов, думаю, не должно быть.
как бы четкий трейдтердің бірі десем болады. Баға келді, мен маркетпен бастым, бұл жерде лимиткамен ешқалай басқан жоқ. Четко тейк профитпен жауап берді. По идее даже мына минимумға да қоя салуға болушы еді, но мен ол жаққа дейін тартқым келген жоқ. Вдруг мысалы мынаны шешкен соң былай барып мен бизбортпен жауап былай кетеді. Ну что гарантированно тейкпен жабылатындай позиция алдым. Так, енді графты қарайық. Граф бойынша тоже аналогичный ситуация. Так, эфирмен бірге құлаған бұл бізде. Так, мынаны берем, давайте. Бұл жерде, так, нефкадан, так, давайте сначала вот қай жақтан шешті. Бізде мына жерді қарайық, ликвидный шешкен ретінде. И былай әкеп қойық. Нефкадан қарайық, нефка бізде. То же самое, дисбаланстарға реакция жоқ. Основной цель бізде, значит, маған ауысады. То есть, мына жақтан ликвидность достаточно шешті, дисбаланстарды жапты, мысалы. И біз не істейміз, біз векторымызды өзгертуіміз керек. Плюс еще мына жақта бізде құлаған кезде ликвидность шешіп четко құлап жатыр. Мынаны тоже можно по идее за снятие алуға. Но мен бұл жердегіні асып шешіп кету мүмкін деп мына жерде позицияға кіргеннен кейін вот стопты мынаның артына қоямын деп шештім, потому что уверенно ликвидность шешілген. А мына жерде как сәл компрессия ретінде бағаны бит көтеріп былай құлата салу мүмкін. И сондықтан осындай позиция алынды. Вот стоп, то есть тейк менде мына жерге болды. 13-640 қателеспесем. Так, 652, ну плюс-минус на обновление минимума орындалған трейд. То есть бұндай жағдайда енді көбісі айтады тренд is your friend, сондықтан баға құлап жатыр ма, значит құлауға возможностьтар қарау керек шортқа. Баға келді, уверенно тейкпен жапты. Негізі мына жерге де қоюға болушы еді әрине, да, но мен гарантированно тейкпен тейк профитпен тезірек жабылатын мүмкіндіктерді десем болады. Так, келесі трейд арбитрум бойынша болды. Бұл жерде low риск алынған. Так, разбор жасайық. Тоже шүгін ашылған трейд. LTF-та ашылған трейд бұл. Так, арбитрум. Так, вот ол бізде мына трейд. Ну, то же самое логика, по идее. Бірі ликвидность шешіліп құлап келеді. Мына жерде ликвидность шешілді. Так, содан кейін бізде LTF-та не болады? LTF-та бізде то же самое ликвидность шешіліп құлап келеді. Мен мына жерде сломды көрдім. Сломнан кейін баға бізде дисбалансты қалдырады. Дисбаланстың басталуынан кірем позицияға. Так, стопты мықтабақ хайдың артына қоям. Мына жердегі лоуды көріп тұрмын. Четко осыған тейк профит ретінде апарам, да. Ну, по идее, мына жаққа да созуға болушы еді, но бұл жерде кажется жаңалық болды. И мен оған түсіп қалғым келмеді. Скорее всего, да, жаңалықпен баға дальше төмен түсіп кетті. Вот осындай трейд болды. Так, келесі AVAX бойынша болды. То же самое логика AVAX бойынша. Вот позицияға кіргем. Так, 22.36-та кіріппін, 21.95-те шықтым да. Так, давайте разберем. Так, мынандай позиция болды. Так, часовиктен қарайық. Так, нам пока уберем. То же самое логика, да, баға ликвидность шешкен жоғардан, плюс төмен қарай құлап келе жатыр, және де LTF-та 15 минуттықта біз не істейміз? Ликвидность шеш, төмен қарай құлаймыз. Стопты мықты хайдың артына қойып, тейкті мына жерде тұрған лоуға қойдым. Негізі мына жаққа да қоюға болушы еді, әрине, бірақ мен жаңалыққа дейін ертерек жабылғым келді. Так, вроде мына жаққа дейін барды да, бірақ біраз күтуім қажет еді. То есть low риск алынған трейд, жалпы 4-ке 1 алуға болушы еді, но мен тезірек жабылғым келген болды. Вот жалпы осылай енді пока мен осынша трейд қарастырдым. Осы уақыт аралығында примерно қанша уақыт? 21-нен бастасақ. Так, 2 аптаның көлемінде осынша трейд ашылды. 73% win rate, жалпы жаман емес деп ойлаймын. Так, енді қалған трейдтар менің тоже ашық тұр, да, оны мен келесі аптада сіздермен, скорее всего, қалай жабылады соны бөлісем. Может оларды жаппауым да мүмкін, потому что көбісі менде свингпен ашылып тұрған трейдтар қазіргі таңда. Ал енді бізде бұл крипто нарықта ашылған, то есть интрадей трейдтар болған разборда. Сондықтан видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, өзіңіздің сұрағыңыз болса қойсаңыз болады.
Және де егер сіз новый подписчик болсаңыз, инстаграмға жазылуды ұмытпаңыз. Сіздермен бірге болған Нұралы крипто келесі разборда кездескенше аман сау болыңыз.